Алматы облысында бір аптаның ішінде бір ауруханада екі бірдей сәбидің шетінеуіне байланысты кінәлілер жауап береді. Қазір аталған жағдайға орай арнайы тәуелсіз сараптама жүргізіліп жатыр. Осы келеңсіз жайтқа байланысты бүгін облыс басшысы Амандық Баталов шұғыл түрде жиын өткізді. 31-ші арна тілшілері перзентханада үшемнің біреуі шетінеген жағдайды бірінші болып көрсеткен соң облыстағы сәбилер өлімі жоғары дәрежеде көтерілді. Бүгінгі шұғыл түрде өткен жиынның басты мәселесі Қарасай аудандық ауруханасындағы болған жағдай. Аталған ауруханада бір аптаның ішінде екі бірдей сәби шетінеп кетті. Бұл келеңсіз жайт облыс басшысы Амандық Баталовтың әбден ашуын туғызды. Мінбеге шығып ауыз толтырып сөйлегенді жақсы көресіңдер деп әріптестерін сынға алған облыс басшысы өңірдегі денсаулық саласындағы келеңсіздіктерді жауаптылардың бетіне басты. Один мне вообще заявил. Амандығаш, анау үш баланың біреуі ғой, говорит. Это настолько надо иметь такое деревянное сердце, слушайте, черствое. Это значит, мы не по тому пути идем в целом здравоохранения. Я тебе не раз говорил, слушай, ты много высокопарных слов говоришь. Я тебе 5 раз сказал вместе с твоим курирующим замом. Осылайша облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Асхан Байдувалиев пен осы салаға тікелей жауапты адамдар жұмысына Амандық Баталов бағасын берді. Алсынға шырап отырған Қарасай аудандық ауруханасының бас дәрігері Сәуле Сауранбаева үшемнің анасы бұған дейін 7 баланы дүниеге әкелгендігін және олардың арасы 1,5 жылдан екендігін айтты. Демек 35 жастағы ананың денсаулығы да толықтай қалпына келмеген деген ойын білдірді. Бірақ тиісті дәрежеде бақылау болмады. Да, я признаю, что есть упущение с моей стороны, что ослабила контроль по поводу того, что надо было выделить пост на сегодняшний день. Вот мы и разбирали данную ситуацию. Надо было поставить отдельный пост, чтобы медсестра отдельно смотрела за этой тройней. Этого не было сделано. Екі нәресте өлімін шаралары міндет түрде қолданады. Экспертизасы дайын болған кезінде, сол кезде біз барлық толық ситуациясын анықтап, одан кейін шешім қабылдаймыз. Қарасай аудандық ауруханасындағы сәбилердің өлімі біраз дәрігерлер үшін сабақ болайын деп тұр. Аталған мәселені облыс басшысы өз бақылауына алды. Енді арнайы сараптама нәтижесі дайын болғаннан кейін 10 күннің ішінде жауаптыларға қандай шара қолданылатыны анықталады. Сондай-ақ 25 желтоқсаннан кейін облыс басшысы біраз өзгеріс болатынын да жасырмады. Демек жұмыс істей алмайтындарға арнайы шара қолданылмақ. Самал Қабышева, Сихат Қасен, Информбюро, 31-ші арна. Талдықорған.